2018 жылдың басынан бері тәртіп сақшылары автоураган кешенінің көмегімен айыппұл мен салықты төлеуден жалтарған авто иелерінің шамамен 500 көлігін айыппұл тұрағына кіргізген. Облыс бюджетіне миллиард теңгеден астам сомаға әкімшілік айыппұлдар тәркіленген. Ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасына бағынысты әкімшілік практика бөлімі қызметкерлері Шымкент қалалық істер басқармасының әкімшілік практика бөлімі қызметкерлерімен бірлесіп жұма, сенбі, жексенбі күндері күшейтілген тәртіпті күн жұмыс атқарады. Негізгі мәселе мынау төленбеген айыппұлдар өндіріліп табылады. Мынау Шымкент қаласындағы жол патрульдік полиция полкінің автоураган екі кешенімен, сондай ақ қалада орналасқан зияткерлік 21 интегра жүйелерімен жаңағы автокөліктерді анықтап айыптұраққа жеткізу болып табылады жұмыстарының негізгі мәселесі. Одан басқа мынау Шымкент қаласындағы полиция бөлімдерінде учаскелік инспекторлерге ақшасы төленбеген айыппұлдар бойынша жаңа ескерту жұмыстары жүргізіледі. Қазіргі таңда оңтүстік Қазақстан облысының ішкі істер департаментінің жергілікті полиция қызметі мен облыс орталығының жолдарында жүргізген автоураган екі мобильді жылжымалы кешені жұмыс істейді. Шымкент қалалық полицейлер авто бөлшектерді ұрлаған күдіктіні ұстады. 2018 жылдың мамыр айының басында Шымкент қалалық Әл-Фараби полиция бөліміне жергілікті тұрғын арызданды. Онда автокөліктен авто бөлшектерді ұрлап кеткенін көрсеткен. Жәбірленушінің бірі хабарлағандай, қылмыскерлер автокөлігінен 500 000 теңгеге бағаланатын екі жанындағы айнасын алып кеткен. Аталған жайттар бойынша ұрлық бабы бойынша іс тіркелген. Жедел іздестіру шараларының барысында Шымкент қаласының полицейлері күдікті ретінде Алматы қаласының тұрғынын ұстады. Тергеу кезінде күдіктінің авто бөлшектерді ұрлаудың 20-дан астам жайтына қатысы бары анықталды. Жедел уәкілдерінің жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында күдікті азамат қазіргі таңда ұсталды. Күдікті азамат Алматы қаласының тұрғыны болып шықты. Ол азаматтың Әл-Фараби аудандық полиция бөлімінде 20-дан астам жайт бойынша күдігі өз қылмысы анықталып отыр. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тексеру амалдары жүргізілді. Өз көліктерін қараусыз қалдыратын автокөлік иелерінің немқұрайлығын пайдаланып, қылмыскер авто бөлшектерді ұрлап, сатып отырған, ал ақшасын өз қажеттілігіне жұмсаған. Оңтүстікте заңсыз келуші 2018 жедел профилактикалық іс-шарасын барысында полицейлер көші-қон заңнамасын бұзған 400-ден астам заң бұзушылықтарды анықтады. Оңтүстік Қазақстан облысында 2018 жылдың 21-24 мамыр аралығында заңсыз келуші 2018 жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілді. Іс-шараның басты мақсаты шетел азаматтардың көші-қон заңнамасын бұзудың алдын алу, облыс аумағында заңсыз жүргендерді анықтап, заңсыз көші-қон жолдарын кесу, сондай-ақ шетелдіктерді заңсыз жұмысқа тарту жайттарын анықтау. Іс-шара барысында полицейлер көші-қон заңнамасын 400-ден астам бұзушыларын анықтаған, оның ішінде 351 шетелдіктер. Аталған құқық бұзушылықтардың 209-ы ескертілген, 34-іне әкімшілік айыппұлдар салынып, 128 шетелдік әкімшілік қамауға алынды.